Қар мен қан. Авторы Маратбек Рамазанов, дыбыстаған Малгажинова Еңлік. Мен өмірге келіппін. Шығылалы шығыс төрінде, Тарбағатай елінде, ақ мектептің жерінде. 70-ші жыл екен, қаңтар айының бірі екен. Дәл сол күні қар жауған мен үшін жарық күн екен. Ауыл аймақ қуанып, атынам той жасапты. Есімімді келісіп, Сәбира деп атапты. Сайболаттан тараған Қошқарбайдың руы Есімбектің қызымын. Күлшар сынды анамның қызғалдақтай гүлімін. Нағашы жұртым Дәулетбай, Қыстаубайдың бүрімін. Әкем шопыр жан жақты, анам ұстаз ардақты. Бар ғұмырын атанам тек біздерге арнапты. Кенже болдым шолшаңдап, атанаммен мақтанып. Әулетте 5 баламыз. Сырымды айтсам ақтарып, Болатхан мен Мұратхан ағаларым нар еді. Сәулепкем мен Төрехан мен үшін бөлек жан еді. Тереземіз тең болдым, халқымызбен бақытты. Еркелікпен өткіздім бүлдіршін, балғын уақытты. 77-ші жылды мен есімде әлі білемін. Мектепке алғаш кіргенде тулады сәби жүрегім. Өжеттікпен сыныпқа табалдырық аттадым. 5-ке оқып сабақты сенімін көптің ақтадым. Ұқсасам деп анама ұстаз жолын таңдадым. 8 жылдық біліммен ақ мектепте қалмадым. 85-ші жылда мен Өскеменнен табылдым. Таныстым көп достармен, барлықтарын сағындым. Ол кезде бәрі орысша, педучилище еді ғой. Қабылдандым оқуға, студентсің деді ғой. Қаладағы күндер ай, таттым дәмін бақыттың, достарыммен өткіздім. Қадырын білмей уақыттың. Есіңде ме, Уатқан, бұйралап едің шашымды, күлкің неткен әдемі. Дедің ғой, сипап басымды. Түн жылы, қар жауып тұр, жарқырап шырақ жанып тұр. Гүл жауһармен мәз болып, өткіздім сәттер қанық бір. Аллаға бас иемін, мен өмірді сүйемін. Әппақ қармен ұшамын, достарымды құшамын. Айғайладым, қуандым, көңілімді ұғар кім? Көшеде өткен біреулер дегендей бізді бұлар кім? Бала кезден майгүлмен қол ұстасып өстім ғой. Ұмтылмастай сәттерді өзіңмен бастан кештім ғой. Мінезімді сен ғана тік айтасың деуші едің. Бетке айтатын қылықтан талай опық жеуші едім. 86-шы жыл келді. Ызғарлы аяз күн еді. Қонаевтың орнына тағайындапты Колбинді деп жар салған кім еді? Алаңға жастар сабылды, өкімет неден жаңылды? Қойдан жуас қазағым құрықтады ма бағыңды? Дінді де құрта бастады, тілді де кесіп тастады. Компартия ісіне басшылық жақ ашпады. Жастар жаппай оянды, Алматы қанға боялды. Намыс кернеп кеудемді, мазасыз бір ой алды. Өскемен қарап жатпады. Алаңды жастар таптады, қамалды, бірі ұсталды, достарын бірақ сатпады. Саясатқа қарсы боп, шықтық бізде алаңға, іргеміз бүтін болсын деп, отанды сүю жаман ба? Жастарды қинап сабады, тергеді, қуды, қамады, уайымдап атана, жүрегі болды жаралы. Біздерге айып тағылды, түрмеге де жабылды, комсомолдан шығарып, оқуынан айырып, дипломнан қағылды. Бұлды Алланың сынағы, қайғырып достар жылады, көтер алмай еңсесін, сағы неге сынады? Құрбыларымды ойладым, мен өзімді қайрадым, ұйымдастырған мен едім, деген сөзден таймадым. Атанаңды шақырт деп хабарлама салғызды, шалғайдағы ауылдан туыстарды алғызды. Жасқа толып етегі, анам ұшып жетеді, абыройдан айырдың, масқара болдық деді ғой, тірідей бізді жеді ғой. Жау жағадан алғанда бөре етектен дегендей, сол заманның кері ғой. Ботамау, ерте есейдің, құйрығын бастың кеселдің, дәл өзіңдей түсініп, жағдайды енді шешер кім? Деді де анам күрсінді, бұзылып реңі бір түрлі. Ауырынай жаланың, өртеніп күйіп барамын, өлімнен ұят күшті деп, кірерге тесік таппадым, тек өлімді қаладым.
Аналарың, достарым, ұяттан жапа шекпесін, білім қуған құрбылар оқудан бірі кетпесін. Жанымды қидым жақсылар, арымның садағасы деп, тергеуде сомен тоқтасын, қинаудың соңы осы деп, алтыннан асыл анамның көкірегі айырылды, қанатынан қайрылды, не пайда? Кешір дегенмен, тәуелді болған халқымның қасіретімен жайымды. Уатқан қалдың артында, шыдадың, төтеп барсынға, өлтірмек болдау туыстар. Айыбың жоққа нансың ба? Қасіретін арқалап, анам қайтты ауылға. Сәбирамның достарын оқуынан айырма. Мендегі деді барталап, осыны айтам қайталап, әкесіне не деймін, аулым қалай қарсы алады? Бір әулет жаппай күйреді, тергеуге бәрін сүйреді, ұяттан жер боп қиналды. Сәбирам бұзық дегенге халқымда сенді, иланды. Қайсы бірін айтайын, ата-анам, аға, апайым соңымнан жетті жарысып, жер қойнында табысып. Жанар құрбым өзіңмен бір бөлмеде тұрдым ғой, жақсы жерде жүрмін деп түсіңе жиі кірдім ғой. Соңымнан сені ерткенім, ғайыптан жоқ боп кеткенім, бақытты ғұмыр кешерсің, мұратыңа жетерсің. Кешірші, кешірші халқым, достарым, көп еді менің айтпағым, жақсы бір заман келеді, әділетсіз өмірден қайғырып жапа шекпегім. Өттім мен де сұрақтан, татып жүрм зәм-зәм бұлақтан, жақсы жер деп айтқаным, жұмақ мекен айтпағым. Біздер бүгін Фирдаустың төріндеміз. Бірімізге біріміз көрінбейміз, сәулепкен көзіме елестейді, 20-дағы сол қалпы өрімдей қыз. Достарым, мені еске аласыңдар, сыйласып аз ғұмырда жарасыңдар, соңымда ағатайым қалып барады, мүмкін болса көз қырын саларсыңдар. Халқымда мекеніме келіп жүр ғой, жағдайын ағайымның көріп жүр ғой, алтын ұя мектебіме алғысым зор, қол ұшын бір кісідей беріп жүр ғой. Мұратхан, ағатайым езілмегің, қайғырсаң бұл өмірден жеңілгенің, тегімізде қайсарлық бар емес пе? Байқатпашы, бар екен көзіңде мұң. Бірақ нәрсе мұратыңа жеткізеді, Құранды алсаң бақытты еткізеді. Халқымның да меңзегені сол емес пе? Жүресіз бе құшақтап қос тізені? Өкінбеймін 16 жыл ғұмырыма, қона алмай кетсем дағы тұғырыма. Азаматтар өмірімді жалғастырды, жұмақтың қандырып жүр қызығына. Желтоқсаннан жүрегімде жара қалды, Асқар Алтай ағамыз қалам алды. Ақ қарасын айырып өмірімнің жаланы, әділдікті саралады. Қанипа апа ханға лайық сөздер айтты. Әлия мен Мәншүк қыз көздеп атты. Қарсы келген дұшпанға оқ боратып, осы өмірден батыр деген жолмен қайтты. Сәбирадан екеуі бақыттырақ, себебі билік қолдап орден тақты. Қаршадай қыз қан жұтып қыршын кетті, советтер одағыда құрсын депті. Бейбітшілік күрессіз келмейтінін қарайған қазақ халқы білсін депті. Елден хабар арнасы шарықтады. Мейіржан да ісінен жалықпады. Әулетім мен өзімнің тағдырымды жарт әлемге таратып анықтады. Тарихшылар тағат таппай тырысады. Ашылған жоқ, деп жазды бұл іс әлі. Қуаныш бауырым көп зерттеді, өзінің әпкесіндей көріп мені. Сәбира баршамызға ортақ дейді. Тәукеруі той жасады қолдап мені. Бейнемді құралай қыстастан ойды. Мектебімнің алдына мүсін қойды. Баршаңызға алғысымды ақтарамын. Сатқындықпен расау бақта барғым, тарихта жалғандықты көтермейді, туады қазақпын деп мақтанар күн. Осылай Сәбира қыз жыр арнады. Олқы кеткен толтырып бір арнаны. Тәуелсіздік тұғыры мықты болсын, шарықтасын қазақтың қырандары.